Еліміз бойынша 734 мыңнан аса жүргізуші көлік салығын төлемеген. Қарыздың көлемі 18 миллиард теңгеден асады. Мұның 13 миллиарды негізгі берешек болса, 5 миллиард теңге өсімпұл. Қарызды өндіру үшін елордалық мемлекеттік кірістер департаментінің өкілдері жол сақшыларымен бірлесіп рейд өткізуде. Қазір әріптесім Қорған Төреғожа ауа райының қолайсыздығына қарамастан рейд жүріп жатқан жерден тікелей эфирге шығуға дайын. Қорған, қайырлы күн, сөз кезегі өзіңізде. Иә, рахмет, Марал. Жалпы жаңа өзіңіз атаған 734 мыңнан аса салық төлемеген азаматтардың 80 мыңы осы Астана қаласына тиесілі. Жалпы елорда бойынша жүргізушілер мемлекетке шамамен 19 миллиард теңге берешек. Енді осыны өндіру үшін қалалық мемлекеттік кірістер органымен жол сақшылары бірлесіп рейд өткізуде. Енді осы жайында кеңірек тарқатып айту үшін қазір менің қасымда Астана қаласы Есіл ауданы бойынша мемлекеттік кірістер басқармасының бас маманы тұр. Сәкен Нұрланұлы, енді рейд кезінде қандай азаматтарға шаралар қолданылады және салық қалай өндіріледі? Салықтың өндірілуі барысы бұл. Егер жол ережесін бұзған жағдайда мынау ішкі істер қызметкерлері көлік иелерін тоқтатады. Одан әрмен қарай мынау қазіргі цифровизация дейміз ғой, сол бойынша салық берешегі бар жоқтығын анықталады. Егер бар болған жағдайда ол кісілерге хабарлама беріледі. Сол хабарлама берілген уақыттан бастап борышкер өз борышын өтеуге тиісті. Ал енді бұл азаматтар салығы бар ма, берешегін бұны қайда нақты анықта біле алады және қалай төлей алады? Бұл енді мемлекеттік кірістер жүйесінде арнайы жүйеде тіркелген берешегі бар азаматтар, берешегі жоқ азаматтар болады. Сол себепті былайша айтқанда кесте берілген. Сол кесте арқылы мынау мемлекеттік тіркеу нөмірі арқылы біз анықтаймыз. Сол анықталған жағдайда мемлекет борышы бар адам қарызын бар адам қарызын өтеуге тиісті. Рахмет сізге. Құрметті көрермен, міне мына жақта жол сақшысы бір көлікті барып тоқтатты. Тап қазір осы кісінің салығы бар ма жоқ па анықтайық бірге. Қазір міне жол сақшысы қолындағы планшетпен жүргізушінің көлікке салығы бар ма жоқ па анықтап жатыр. Аты жөніңіз кім? Ерлан. Көлікке салықты толық төлеп бердіңіз, ешқандай берешек жоқ па? Жоқ, жоқ. Қазір оны біз электронды планшет арқылы тексереміз. Бізде белгілі бір программа бар. Салық деген. Салық арқылы тексеріп, салық төленген төленбеген туралы. Яғни осы планшет арқылы жүргізушілердің көлік салығы бар ма, жоқ па, осыны анықтауға болады, дұрыс па? Анықтауға болады, иә. Егер төленген болса, біз осы жерде электрондық принтер арқылы хабарлама береміз. Содан кейін жүргізуші ол салықты төлеуге міндетті. Ал мына азаматқа қатысты қандай ақпарат шығып тұр? Қазір бұл оның қатысты ақпаратты тексеріп көреміз. Салығы төленген екен. Бұл кісіде ешқандай қарыз жоқ. Яғни мемлекеттікке салық мәселесі бойынша ешқандай қарыз жоқ. Рахмет. Құрметті көрермен, атап өтейік. Жалпы салықты банк терминалдарынан және Егов порталы арқылы төлеуге болады. Сондай-ақ берешек бойынша мәліметті мемлекеттік кірістер комитетінің сайтынан да біле аласыз. Ал осы салықты төлемеген жағдайда 30 жұмыс күнінің ішінде мемлекеттік кірістер органы бұйрық шығарады. Ол бұйрық кейін сот орындаушысына жіберіледі. Сондықтан көлік салығын уақытылы төлеуді ұмытпаңыз. Марал, мендегі ақпар әзірге осы. Сөз кезегі өзіңізді. Қорған, ал бұл рейд неше күн жүреді және тек қана Астанада өте ме? Осы жайында ақпаратыңыз бар ма? Иә, дұрыс айтасыз, Марал. Рейд алдағы
айға дейін, яғни қарашаның бел ортасына дейін созылмақ. Осы кезге дейін мемлекеттік кірістер органының өкілдері жол сақшыларымен бірлесіп, дәл бүгінгідей рейд жүргізіп, салық төлемі күндерден берешекті өндіріп алады. Ақпаратыңызға рахмет. Тікелей эфирде болған, тікелей байланыста болған әріптесім Қорған Төреғожа.